20-шы ғасырда қазақтың кәсіпқой музыкалық мәдениетінің негізін қалаған хас дарын иесі қысқа ғұмырында көптеген классикалық туынды жазған. Кез келген шығармасы еуропалық үлгіге тән болғанымен ұлттық бояуын жоғалтқан емес. Атап айтар болсақ, Біржан Сара, Амангелді сынды жауһарлары әлі күнге қазақ сахнасының төрінен түскен емес. Алайда асыл азаматтың шығармашылық арманы орындалмай кеткен екен. Что недописанное у него было «Козы Корпеш Баян Сұлу». Өмірдегі үлкен арманы «Козы Корпеш Баян Сұлу» аңызына опера жазу еді. Осы істі тындырсам, үлкен женісім дейтін, алайда үлгермеді. Бірақ оның басқа да шығармалары қалды қалқына. Барлығым мұрағатқа өткіздім. Бір айтайын дегенім, ол роялдың пернелерін басып әуен іздемейтін. Мұқан музыкан іштей жазып, соны тыңдап көру үшін ғана аспапқа отыратын. Қазақ музыкасының классигі тек опера ғана емес, 50 шақты өлең, романс, спектакльдер мен фильмдерге арнап әуен жазып, халық әндерін өңдеген. Бүгінде дарын иесінің шығармалары жайлы 100-ден астам басылым жарық көріпті. Композитордың дүбірлі тойын биыл республика көлемінде биік деңгейде атап өту жоспарланған. Үкімет тарапынан үлкен қаржы бөлініп, дайындық ретінде сазгердің туған жері Алматы облысындағы Қарашаған ауылы ретке келтіріліп жатыр. Үлкен көмек жасап жатыр. Ауылымызда жол салып жатыр. Ауылымызда жаңа мәдениет үйін салып жатыр. Одан кейін Талдықорғанда үлкен не ашылады екен, мүсіні бейнесі. Я сосын Алматыда, я ескерткіш, Астанада да болады. Қазақтың музыка маржанын қалаған ұлы композиторды еске алу кешіне туыстарынан басқа 100 шақты адам жиналды. КСРО-ның халық әртісі атағына қол жеткізген Асқақ сазгердің дүбірлі тойының беташары осылайша кітапхана бұрышында өткені біраз адамды қынжылтқаны жасырын емес. Алайда ұйымдастырушылар ұлы тойы алдағы уақытта өз деңгейінде өтеді деп сендірді. Қайырбек Жайлыбекұлы, Арай Айып, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.